Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен болған Нелзи және бүгінгі видеода біз машина модқа, короче, машина модқа біз дейтін, в общем, сол модқа обзор жасайтын боламыз. Иә, бір подписчигім айтып кеткен болатын, в общем, экранға шығуы мүмкін, экранда тұр. Иә, «Машина модқа обзор жасашы, өтінемін, по братски» деп жазып кеткен болатын. Егер де тұрмаса, ренжімеңіздер, мен тауып қараймын. Ол баяғыда дегенде, алдында жазды. Так, достар, иә, в общем, машина модтың ссылкасын де описание қалдырып кетемін. Егер де осындай нормально актив ұстап жатсаңыздар, мен тағы да обзор түсіретін боламын. Жалпы, сіздерге қалай ыңғайлы, комментарий жазып кетіңіздерші, мен комментарияларыңызға лайк басамын. Сіздерге қалай ыңғайлы: сериал түсірейін ба, әлде Нуб пен Про? Көбісілеріңіз Нуб пен Про депсіздер. Әлде мод түсірейін ба, модты қалай жасау керек, модқа обзор түсірейін ба? Комментарийға жазып кетіңіздер. Ал біз енді көбісі видеоға кеттік. Өте біз өте керемет менің машина модым. Яғни айтқанда, бұл мод өте керемет, 1.16 версиясына арналған мод. Иә, көріп тұрғандарыңыздай. Иә, достар, бұл модты мен ссылкасын описанияға немесе закрепленный комментарийға, иә, закрепленный комментарийға қойып кететін боламын. Бұл мод өте кереметтей мод, иә, машина мод. Қараңыздар, прям жесткий. Так, бұл модты ең әуелі сіздер осы ссылканы, не, осы ссылкаға, мен описание қойып кеткен ссылкаға кірсеңіздер, кіргеннен кейін «Скачать» деген жап жасыл болып тұрған басасыздар осыны. Иә, осы басасыздар. И тағы да осы жерде «Скачать» деп жап жасыл болып тұр, соны басасыздар. И все, как күтесіздер. Не, реклама шығып кетті. Так, начало загрузки. Все, загрузка болады. О, міне, «Открыть файл». И, достар, мен проводник бар екен, білесіздер. Проводник жоқтары резко Майнкрафтқа кіріп кетеді. Все, болды, открыть. Міне, қараңыздар, «Импорт» деп, міне, мод шықты. Міне, сондай осылай екі рет шығу керек. Ал бұл екі рет, бұл жоғарыдан екі рет хабарлама бүйтіп келмесе, бұл мод, значит, істелінген жоқ, кері скачать етіп аласыздар. Және де скачать етіп болғаннан кейін творческийге қоясыздар. Иә, сосын және де «Набор ресурсқа» кіресіздер де, «Мой наборға» кіресіздер және мына жерде тұрған модты таңдайсыздар. Бұл мод, иә, ойбай, қайда қойдым? Достар, айтпақшы, менде не көмектескен, ең бірінші болып жазған, маған ең бірінші болып жазған бұл Шалби. Иә, экранда көріп отырған шығарсыздар. Ең бірінші видеомды қараған адам бар, бірақ та Шалби үшінші болып қараса да, ең бірінші болып жазған осы. Иә, Шалби, көріп тұрсыздар. Шалби, саған, осы видеоны көріп отырсаң, рахмет. В общем, сондай, в общем, мой набор, в общем, кетіріп алдым біраз керек емес заттарымды. Все, в общем, активировать және де «Мой набор параметров» және де «Мой набор». Айтпақшы, Шалбидің арнасына да тіркелуді ұмытпаңыздар. Иә, все, вот, және де активировать, продолжить и создать мир. Все, болды, достар. Қазір мен модтарға обзорын толықтай көрсетемін, сіздер болсаңыздар. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Неге деп жатсаңыздар, мен ары қарай видео түсіре алмадым, қолым босамай қалды осы кезде. Сондықтан да обзорды түсіре алмадым, тек модты қалай басу керек екенін түсірдім. Ары қарай басып алып өздеріңіз көресіздер, достар, өйткені мен көрсете алмадым. Бұл модты мен өзім тексеріп көрдім, ол өте керемет машина мод. Түрлі полиция айтпай ақ қояйын, жақсы, көп модтар, өзі көптеген дерзкий машиналар модтар. Ал сіздермен болған Нелзи, өздеріңіз.